25 маусым күні Темірлан тас жолында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда автобус пен жеңіл көлік соқтығысып қалады. Абырой болғанда қоғамдық көлікте жолаушылар болмаған сол кезде. Автобустың жүргізушісі көлігін жөндеу үшін көшеге шыққан екен. Ал Мерседесте болған адамдар дін аман, тек жеңіл дәрежелі жарақат алыпты. Бірақ ауруханаға барудан бас тартты. Қазір жол көлік оқиғасының мән-жайы анықталуда. Тәукехан даңғылында да ірі жол көлік оқиғасы болды. Маусымның 26-сынан 27-сіне қараған түні сағат түнгі 1:30 шамасында 5 автокөлік соқтығысып қалады. Ең соңында жүріп келген Mazda автокөлігі тоқтай алмай, алдында бағдаршамды күтіп тұрған автокөліктерді соғады. Салдарынан 5 автокөлікке материалдық шығын келді. Қазір келтірілген шығын көлемін кімнің өтейтіні анықталуда. Маусымның 25-сі күні түнгі уақытта Әл-Фараби әкімшілігінің өкілдері мен жергілікті полицияның қызметкерлері бірігіп жасөспірімдерді іздеп көшеге шықты. Түнгі уақытта ата-анасының қарауынсыз жүрген бір топ жасөспірім Хилал әлем саябағында анықталды. Я енді қайтып отырмыз ғой, жайлап. Бұл жерде үйде болдық, қазір сағат 11:32 кетті. Енді кетіп отырмыз ғой, мына жерде тұрамыз ғой жақында. Болма? Түнгі уақытта ата-анасы алып жүруге болмайтын білесіздер ма? Сіз алып жүре алмайсыз негізі. Сіз заңды одан хабардарыңыз бар ма? Хабардарсыз ба? Білесіз ба ол жағдайды? Анықталған жасөспірімдердің ата-анасы Ақсуда екен. Кәмілет жасқа толмаған балалар қалаға туысқандарының үйіне қыдырып келгенге ұқсайды. Заңды өкілсіз түнгі сағат 23:00 кейін жүргені үшін анықталған жасөспірімдердің ата-аналарын Ақсу елді мекенінен шақыртуға тура келеді. Жасөспірімдерді қылмыстың алдын алу мақсатында рейдтік шара барысында жасөспірімдер анықталды. Олардың ата-аналарына әкімшілік хаттама толтырылды. Егер алғаш рет осындай жағдайға тап болып жатса, әкімшілік жаза көлемі жеңілдеу болады.